Мен асарра аль-қаула, кім құпия сөйледі. Ваман жахара бихи, кім дауыстап сөйледі, ашып сөйледі адамдарға. Ваман хуа мустахфин бил-лейли, кім түннің ішінде жасырынып істеп жүр. Мен оны да білем дейді. Қалай тәрбиелеп жатыр да Алла-Тағала. Уасарибун бин-нахар, кім күндіз әшкерелеп әрекет жасап жүр, оны да білем дейді. Сосын мынандай нәрсені айтады. Лаху муаққибатун, кез келген адамның мин бейни ядейхи ва мин хольфи, алдында және артында ілестіріп қойған және ауысып тұратын екі періште бар дейді. Біреу алдымызда, біреу артымызда, мақсат зияннан қорғау. Мына жазушы періштелерді де оларды Алла-Тағала хафиз деп атаған. Инна алейкум ля хафизин дейді оларды да, сақтаушы. Біреу амалдарымызды сақтаса, Алла-Тағала рұқсат еткен бір зияндардан сақтайды екен.